Сәлем достар, бүгін сіздер менен осындай бір жасағаннан ұқсап шығатын және де дрожь, разрыхлительдерсіз тесік болып шығатын блинчиктер дайындайтын боламыз. Алдыменен жұмыртқамызды, тұз және де шекерімізді салып, жақсылап араластырып аламыз. Толық рецепті описание бөлімінде қалдырамын, көріп алсаңыздар болады. Бұл рецепт сізде бір жасағаннан ұқсап шығуына сенімдімін. Міндетті түрде жасап көріңіздер, өкінбейсіздер. Жақсылап араластырғанымыздан кейін сұйық майымызды және де сүтімізді де салып, жақсылап араластырып аламыз. Араласпамыздың үстінен ұнымызды салып, бәрін жақсылап тағы да араластырамыз. Ұнымыз ішінде түйір-түйір болып жүрмеу керек, сондықтан асықпай мұқият жақсылап араластырыңыздар. Блинчигіміздің тесік-тесік болуымыздың тағы бір сыры ол осы массаның үстінен ыстық су құюымызда болады. Есіңізде болсын, қай құрылым сүт пайдалансаңыз, сол құрылым қайнап тұрған су құясыздар. Сонда сіздің блинчигіңіз идеальный формада шығатын болады. Тағы да бір ескере кететін жеріміз ол, бұл массаның сұйықтығы болып есептеледі. Массамыз қою емес, сұйық көріністе болады. Осындай көріністе болу керек. Енді қызып тұрған блини тавамызға осылайша құйып пісіріп аламыз. Шұқара арқылы құюымыз керек. Бір блини орташа 1-2 минутта пісіп шығады. Сонымен біздің блинилар дайын. Міндетті түрде дайындап көріңіздер, және де видео ұнаған болса лайк, подписка болып, тағы да өз пікірлеріңізді комментарий бөліміне жазуды ұмытпаңыздар.